Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін мен сіздерге мандариннің адам ағзасына пайдасы және зияны туралы, қай адамдарға оны жеуге болады және кімдерге оны жеу ұсынылмайтыны жайлы қысқаша айтып беретін боламын. Мандарин ағашы биіктігі 8 метрге жететін мәңгі жасыл өсімдік деуге болады. Мандариндер дәрумендердің, антиоксиданттардың және басқа да пайдалы заттардың бай көзі болып табылады. Қабығында 1-2% эфир майы, сондай-ақ каротин сияқты пигменттер бар. Қыста бұл цитрус витаминдердің жетіспеушілігін толтырады. Сонымен қатар аскорбин қышқылының жоғары дозасы арқылы иммунитетті күшейтеді. Мандарин асқазан ішек жолында ас қорытуды жақсартуға көмектесетін еритін талшыққа өте бай. Мандарин жемістері кем дегенде 6 ай піседі. Бір ағаш маусымда шамамен 600 мандарин әкелуі мүмкін. 1178 жылы жазылған Қытай құжаттарының бірінде мандариннің 27 түрі бар деп сипатталған. Жемістің қытайша атауы мандарин оңай түсіндіріледі. Жемістердің құны соншалықты жоғары болғаны, олар тек асыл қытайлықтарға ғана қол жетімді болды. Мандарин сөзі қытай тілінен аударғанда шенеунік деген сөздің синонимі болып табылады. Мандарин жемістері шырындар мен компоттар жасау үшін қолданылады. Дәмдеуіш ретінде де тағамдар дайындауда қолданылады. Барлық жағымды қасиеттермен және қоректік заттардың көптігі бола тұра, мандариндер денсаулыққа зиян тигізуі мүмкін. Мысалы, олар семіздікке, бүйрек ауруларына, ойық, жара ауруларына және жоғары қышқылдыққа қарсы. Егер сіз көп мөлшерде тұтынсаңыз, кез келген өнім зиянды болуы мүмкін. Бұл майлы шөгінділердің пайда болуына әкеледі. Нәтижесінде семіздік пайда болады. Содан кейін дененің жағымсыз аурулары мен жағдайлары дамиды. Мысалы, қант диабеті, жүрек қан тамырлары патологиясы. Асқазан ішек жолдарының проблемалар кезінде мандариндерді қолданудан бас тарту керек. Өйткені цитрус жемістері қышқылдықты арттырады. Мандариндерді келесі аурулар үшін қолдану ұсынылмайды: энтерит, колит және гастрит. Бұл жемістердегі жеміс қышқылы ішек пен асқазанның шырышты қабығын тітіркендіруі мүмкін. Қант диабетімен ауыратын адамдарға мандаринді қолдану тағы да ұсынылмайды. Мандариндерді шамадан тыс жеген жағдайда псевдоаллергиялық реакциялар пайда болуы мүмкін. Бұл жемістегі қант, лимон және аскорбин қышқылдарының көп болуына байланысты. Кейбір адамдарда асқазан ауруы немесе негізінен ішек асқазан аурулары өршуі мүмкін. Аллергия белгілері пайда болған жағдайда жемісті тұтынудан бас тартып маманға жүгіну керек. Олар бөртпе, ауыздың ісінуі және де тағы басқа белгілер. Дәрігерлер асқазан ішек жолдарының аурулары үшін мандариндерді қолдануға кеңес бермейді. Өйткені мандариндер құрамындағы жеміс қышқылдары мен ішек пен асқазанның шырышты қабығын тітіркендіреді. Сол себепті жемісті аш қарынға жеуге болмайды. Сонымен қатар басқа цитрус жемістері сияқты мандариндер де күшті аллерген болып табылады. Сондықтан оларды көп мөлшерде тұтыну ұсынылмайды. Сонымен қатар, егер адамда аллергиялық реакцияларға бейімділік болса, онда ол осы өнімді тамақтану рационынан алып тастауы керек екенін есте ұстаған жөн. Осымен біздің мандарин жайлы ақпаратымыз соңына жетті. Каналға жазылып, қолдап отырсаңыздар алғысымыз шексіз. Алда тағы да қызықты адамның денсаулығы жайлы видеолар болады. Жемістердің, көкөністердің адам ағзасына пайдасы және зияны туралы. Каналға жазылып, қолдап отырыңыздар.